Hello, welcome to our English lesson. Today we will continue to talk about days of the week. Сәлем балалар, ағылшын сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі сабақта біз кеше өткен апта күндерін ары қарай қайталайтын боламыз. Today you will learn how to spell the days of the week. You will be able to speak about your friends, hobbies and daily routine. Бүгінгі сабақта балалар, сендер апта күндерін әріппен айтуды үйренесіңдер және де өз достарының хоббиін сипаттауды үйренеміз. First of all, let's to review our days of the weeks. Ең алдымен, балалар, біз апта күндерін есімізге сақтап, есімізге түсіріп алайық. Кеше өткен апта күндерін бұл жерде сендерге жазылып тұр. Бірге оқып, аудармасын есімізге түсіруге тырысамыз. Менің артынан қайталаймыз. Monday, дүйсенбі, Tuesday, сейсенбі, Wednesday, сәрсенбі, Thursday, бейсенбі, Friday, жұма, Saturday, сенбі, Sunday, жексенбі. Well done. Let's try again. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Very good. Now, here you can see some unknown words for you. Бұл жерде балалар сендерге жазбаша тапсырма. Бұл сөздерді дәптерімізге жазып аламыз. Бұл жерде сендерге бұрыннан бері таныс, бірақ та көп қолданбайтын сөздер берілген. First of all, please write down today's date and our theme. Ең алдымен бүгінгі күнді және тақырыпты жазамыз. The 27th of November, days of the week. Weekend деген сөз балалар бізде демалыс деп аударылады екен. Оқылуы жазылып тұр. Weekend. Біз демалыс күндерін білеміз. Аптада бізде екі демалыс күні бар. Ол бізде сенбі және жексенбі. Ағылшын тілінде weekend деп аталады екен. Келесі she деген біз алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Ағылшын тілінен аударғанда all деген мағынаны білдіреді. Бірақ та ол қыз балаға ғана қолданылады дегенбіз. He ол балаға қолданылады. It ол зат немесе жан жануарларға қолданылады дегенбіз. Есімізге түсіріп дәптерге жазып аламыз. Және де бұл жерде сендерге does деген сөз не істейді деген мағынаны білдіреді екен. Дәптерімізге жазып жаттап аламыз. Next, let's to spell the days of the week. Енді балалар, апта күндерін әріптеп айтуды үйренейік. The first is a Monday. Бірінші бізде дүйсенбі. M-O-N-D-A-Y. Monday. Repeat after me. M-N D A Y Monday. Next, Tuesday. Дүйсенбіден кейінгі бізде сейсенбі күні ағылшын тілінде Tuesday болады екен. Әріптеп үйренеміз. T U E S D A Y Tuesday. T U E S D A Y Tuesday. Very good. Next is Wednesday. Келесі бізде сәрсенбі кетеді екен. Ағылшын тілінде ең ұзақ апта күні бізде сәрсенбі Wednesday. W E D N E S D A Y Wednesday. Let's try again. W E D N E S D A Y. Next, Thursday. T H
U R S D A Y Thursday. Friday. F R I D A Y Friday. Saturday. Синда. S A T U R D A Y Saturday. And Sunday. Шиксинда. S U N D A Y Sunday. Very good. Тамаша. Барлықтарым менімен бірге қайталадыңдар деп ойлаймын. Енді балалар, біз алдыңғы сабақта What do you do on Monday? Сен дүйсенбі күні не істейсің деген сұраққа мысал айтып үйренген болатынбыз. Бұл жерде сендерге мысал ретінде суретте қыз I have dance lesson on Monday. Менде дүйсенбі күні би сабағы бар деп жауап берген болатын. Енді бүгінгі сабақта біз керісінше What does she do on Monday? Ол дүйсенбі күні не істейді деген сұраққа жауап беріп үйренеміз. Бұл жерде ерекшелік балалар. She деген сөз. She дегеніміз жаңа айттық, ол деген мағынада, яғни қыз балаға айтқан кезде қолданылады дедік. Look at this picture. This is Jane. Бұл жердегі суретке қарайық, бұл бізде Jane. Біз бүгінгі сабақта Джейннің апта күндерінде не істейтінін үйренетін боламыз. What does she do on Monday? Дүйсенбі күні ол не істейді екен? Суретке қарайықшы. Ол бізде дүйсенбі күні гитара ойнайды екен ағылшын тілінде. Jane plays the guitar on Monday деп айтады екеміз. Бұл жерде біз ең алдымен Джейннің есімін айттық. Jane. Play деген ойнау, plays, бұл жерде ерекшелік, S деген әріп қосылып тұр. The guitar, guitar деген гитара, on Monday, дүйсенбі күні дейді. Next, what does she do on Tuesday? Сейсенбі күні не істейді екен, суретке қарайықшы балалар. Yeah, ол бізде велосипед деп екен ағылшын тілінде. Енді біз ол сейсенбі күні велосипед тебеді деп айтуымыз қажет. She rides a bicycle on Tuesday. Бұл жерде she деген сөз жаңа айттым, ол деп аударылады. Ride деген жүргізу. Бұл жерде S деген әріп жалғадық. Оның не үшін жалғағанын сабақтың аяғында үйренетін боламыз. Bicycle деген велосипед. What does she do on Wednesday? Ол бізде сәрсенбі күні не істейді екен? Суретке қарайық. Ол бізде теннис ойнайды екен. She plays tennis on Wednesday. Next, what does she do on Thursday? Бейсенбі күні не істейді екен? Бұл жерде Джейнді табайықшы. Where is she? Look, she is here. What does she do on Thursday? Yes, Jane plays in the park on Thursday. Ол бізде паркте ойнап жүр екен. Next, what does she do on Friday? Ол жұма күні не істейді екен? Суретке қараймыз. She walks her dog on Friday. Ол өзінің итін серуендеуге шығарады екен. Яғни бұл жерде біз итті көріп тұрмыз. Walk деген серуендеу, жаяу жүру деген мағынада. Her dog. Оның иті дейді. Dog деген білеміз, ит деп аударылады екен. Next, what does she do on weekend? Ол демалыс күндері не істейді дейді? Jane reads books at the weekend. Біз жаңа айттық, weekend деген бізде сенбі және жексенбі күндері болып саналады екен. Яғни демалыс күндері Jane бізде кітап оқиды екен. Very good. Now, енді балалар, біз жаңа сөйлемдерде S деген әріпті көрдік. Яғни біз жаңа мысалы read books деген сөзде, кітап оқу деген сөзде біз S деген әріпті қостық.
Неге? Себебі, біз жаңағы айтқанымдай, she, he, it деген сөздерді қолданған кезде балалар, біз үнемі етістіктің соңына s деген әріпті қосады екеміз. Мысалы, I play, мен ойнаймын деген сөйлемді біз, ол ойнайды деп ағылшынша айтқымыз келсе, she plays деп, play деген етістіктің, ойнау деген сөзге, етістіктің соңына s деген әріпті жалғайды екеміз. Мысалы, I work, мен жұмыс істеймін деген сөз болса, біз оны ол жұмыс істейді деп, he works, s деген әріпті аяғына жалғайды екеміз. I sleep, мен ұйықтаймын деген сөз болса, мысалы, it sleeps, ол ұйықтап жатыр деген, яғни sleep деген сөздің астына, s деген әріпті жалғайды екеміз. Бұл бізде ерекшелік есімізге сақтау аламыз. Next. For example, she plays in the park on Thursday. Мысалы, ол паркте ойнайды дейді. Бұл жерде ойнау деген етістік тұрып, я? Ойнау play. Соның артына біз s деген әріпті жалғадық. Соның арқасында біз ерекшелікті үйрендік. Яғни she деген сөз бізде ол деген маған онлайн мектеп.